Мемлекет башысының Қазақстан халқына жолдау аяқтала сала Ақордада ауыс түйіс басталды. Алдымен президенттің көмекшілері тағайындалды. Әрі бүгінде бірең-сараң басшы орын тағы ауыстырды. Атап айтсақ, ауыл шаруашылығы министрі болған Ербол Қарашөкеевтің орнына Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Айдарбек Сапаров жайғасты. Өнеркәсіпте де өзгеріс бар. Қанат Шарлапаев өнеркәсіп және құрылыс министрі атанды. Сонымен өзгергендер мен көз көргендерден тағы кімдер бар? Әріптесі Мұхтар Өміртай тарқатып айтады. Жолдаудан соң үкіметте ауыс түйіс, шенді-шекпенділердің шетке шыққаны бар, орнын қанаға тұтқаны бар, жаңа жүгенге басын сұққаны бар. Жыл басында ғана индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болған Марат Қарабаев кеше ғана құрылған көлік министрлігін басқаратын болды. Ал бұған дейін министр мәртебесінің дәмін татып, кейіннен президент әкімшілігі басшысының орынбасар қызметін атқарған Аида Балаева қайтадан құрылған мәдениет және ақпарат министрінің тізгінін ұстады. Сауда және интеграция саласына да жаңа басшы келді. Мемлекет басшысы бұл лауазымға министрліктің өз шекпенінен шыққан бірінші вице-министр Арман Шаққалиевті лайық деп тапты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі де жаңа адам. Сала бұрын бұл ведомствода вице-министр болған Светлана Жақыповаға сеніп тапсырылды. Ал туризм және спорт саласына Ақмола облысының бұрынғы әкімі Ермек Маржықпаев жетекшілік етеді. Ішкі істер саласы да жолдау біте сала жаңа министрмен қауышты. Марат Ахметжановтың орнын Ержан Сәденов басты. Ол бұған дейін министрдің орынбасары болған. Су жаңа су ресурстар және ирригация министрі болып Нұржан Нұржігітов тағайындалды. Бұған дейін қос қызметтің тізгінін ұстаған Тамара Дүйсенова мен Серік Жұманғарин министрлік мәртебелерін тапсырып, вице-премьер болып қалды. Сондай-ақ президент әкімшілігі қайта құрылымдалды. Алматы облыс әкімі қызметінен кейін жылға жуық жұмысы жүрген Қанат Бозымбаев президенттің кеңесшісі болды. Ал Әсет Ерғалиев мемлекет басшысының экономикалық мәселелер жөніндегі көмекшісі болып тағайындалды. Айта кетейік, ең жас министр атанған экология саласын басқарған Зүлфия Сүлейменова мен мәдениет және спорт саласын басқарған Асхат Оралов та лауазымынан кетті. Сондай-ақ ақпарат және қоғамдық даму министрлігін тізгіндеген Дархан Қыдырәлі де енді министр емес. Үкіметтің құрамы жаңарғанымен кейбір аймақтар әзірге әкімсіз қалды. Олардың орнын кім басарын көп кешікпей білеміз. Сарапшылар болса, жолдаулардан соң жауапсыз қалған мәселелер жоқ емес дейді. Реформа жағынан келсек, көбінесе бастамалар немесе орындалмайды, немесе жартылай орындалады. Мысалы, сол блочный бюджет туралы айтсақ, бұл бюджеттік жоспарлау жүйесі, ол 2021 жылы жолдауында болған, бірақ әлі де сол туралы дискуссия болып келе жатыр. Жаңа басшылар, министрлер енді арқаны кейінге жайып отыратын уақыт емес қазіргі кезде. Өкінішке орай, қазір бізде ауыл шаруашылық өнімдері де қазір тоқырап тұр. Оның басты мәселесін президент те айтып өтті. Қазір енді оңтүстік өңірлерде әсіресе мынау ауыл шаруашылықтарда жыл өткен сайын судың тапшылығы. Дәл қазіргі кезде мінез де керек, қатаң мінез де керек. Сонда ғана жұмыс жүреді деп ойлаймын. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Жолдаудан соң мемлекет басшысы көпшілік күткен өзгерісті көпке созбай бірден іске кірісті. Ал осы қарқынды іліп әкету ақжағалылардың қолынан келе ме? Бұл әзірге уақыттың еншісіндегі мәселе болмақ. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы.